аты жөнім Дастебек Жәнібек. Мен тарих факультетінің 4-ші курс студенті. Тарихқа түскен себебім, өткені мен мектеп кезінде қызығушылығым оянды. Сол мектеп бітіре сала тарих мамандығын бірінші таңдап, өзім таңдаумен түстім. Тарих мамандығының басқа мамандықтарына ерекшелігі, біз болашағымызды көру үшін өткен тарихымызды да білуіміз керек біз. Және де бір ерекшеліктерін айтып кетсек, біз тарихи экспедицияларға барамыз, практика жұмыстарында өткен материалдарды көзбен көріп, қолмен ұстап, өзіміздің тарихымызға бір шолу жасап кетеміз. Тарих өте жан-жақты қарастырылған мамандық, өте қызық, кен ауқымды мамандық. Айта берсек, қызық, жақсы жерлері көп. Қазақстан тарихында әр кезең өзінің өткен оқиғаларымен қызықты. Маған сол ұнаған бір дәуір, ұнайтын дәуір, кеңес дәуіріндегі Қазақстан тарихы. Тарихқа бір шолу жасасақ, тарихымызда батыр аналарымыз көп болған. Сол кезден бастап осы қазіргі кезге дейін кездесіп жатқан тарихта мен тақырыбымда сол тарих екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі батыр апаларымыздан, аналарымыздың ерліктері. Мен осы жұмысты дипломдық жұмысымды дайындап жатырмын және де әлі де қарастырамын. Өте бұл қызықты тақырыптардың бірі деп есептеймін. Тарих мамандығының басқа мамандықтарға қарағанда айырмашылығы, әр мамандық өз-өзімен ерекше болып саналады. Мысалы, келтірсек, экономика, заң жағынан алсақ, олар өз саласымен шектеліп қалады. Ал тарих болса, әр саланы жекеше соны зерттеп, өткенін саяси тұрғыдан болсын, экономикалық тұрғыдан болсын, әлеуметтік жан-жақты кезең-кезеңмен зерттейді. Тарихтың осы бір ерекшелігі. Біздікі басқа мамандықтарға қарағанда кен тұрғыдан алынған, сондықтан кішкене қиындыққа түссе де қызық мамандық болып саналады.